Қарағанды облысының дейхандары тұқым мен тыңайтқышқа және техникаға берілетін субсидияға қол жеткізе алмай отыр. Оның үстіне бұл егін бітік шықпай шығынға шаш етектен батқан. Я, ауыл шаруашылығы басқармасының өкілдері әзірге қазынада ақша жоқ деп отыр. Шыдамы таусылған шаруалар қазір үкіметке хат дайындап жатыр. Мәселенің мән жайына өмірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы үңіліп көрді. Бірге көрейік. Қазақстан фермерлер қауымдастығының мүшесі Ерлан Оспанов бұл 1500 гектар алқапқа егін егіп өте аз өнім жинаған. Ол аздай тыңайтқыш тұқым техникаға берілі өте субсидияға қол жеткізе алмай келеді. Айтуынша қазір Осакаров ауданы бойынша 50-ге жуық диқан көмек қаржыны ала алмай отыр. Қолдау порталын күнде қарайды, ақшадан еш хабар жоқ. Порядка 25% для сельхозтехники будет возвращено. Ауыл шаруашылығы техникасы құнының 25%-ын, ал гербицид пен тұқымға жұмсалған қаражаттың 50%-ын мемлекет қайтаруы тиіс. Алайда міне жылай аяқтап қалды, әлі күнге ақша жоқ. Диқандардың көпшілігі субсидияға сеніп қомақты несие алған. Енді сол тыңайтқыш пен техникаларды берген компаниялар қарызды өтеуді талап етіп жатыр. Қарағанды облысы бойынша биыл ауыл шаруашылығын қолдауға барлығы 17 миллиард теңге субсидия қаралған. Оның 3 миллиардтан астамы диқандарды қаржыландыруға бөлініпті. Бірақ бұл ақша жетпей қалған. Енді тағы қосымша 1,5 миллиард теңге керек. Оған қоса техникаларын жаңартқандарға 4 миллиард теңге бөлінуі шарт. Министрлікке қосымша қат жолданған. Сол министрлік тарапынан қаржының болуын күтіп отырмыз. Төленеді. Енді бұл мынау жаңа қағидаға сәйкес мынау алған тыңайтқыштар мен пестицидтерді 12 ай мерзімінде қайтарылып беріледі. Осы 4-ші 90-да алған тыңайтқыштардың құнын біз келесі жылға шейін қайтаруға мүмкіндігіміз бар. Соған қарағанда диқандар көмек қаржыға жуырда қол жеткізбейтін сияқты. Оның үстіне жергілікті билік шығынға шаш етектен батқан шаруаларға тұрақтандыру қорына бидай өткізуді сұраған. Ең сорақысы олар өнімді нарықтық бағадан өте төмен бағалаған. Рыночная цена на сегодняшний день уже. Біріншіден, қазір бидайдың нарықтағы құны 100-115 мың теңге шамасында. Ал бізге 75-80 мыңға өткізіңдер деп отыр. Маңдай термен жиған астығын кім арзанға өткізгісі келеді? Сондықтан біздің тағы бір талабымыз тұрақтандыру қорына өткізетін бидайдың бағасын сәл көтерсе. Ал ауыл шаруашылығы басқармасының өкілдері тұрақтандыру қорына диқандар астықты ерік түрде тапсырады. Ешкім мәжбүрлемейді деп отыр. Биыл қорға 16 мың тонна бидай жинау керек. Қазір тек 1600 тонна ғана өткізілген. Бұлай жалғаса берсе, өңірде әлеуметтік нан тапшылығы туындауы мүмкін. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.